Kazak Ultuk Kurmangaz adında konservatoriyasının dosenti ülken ulagatta ustazımız Aygül Kosanova hanım gelip otur. Koşamet körsetip koyunuzda. Aygül Kosanova hanımız şanımız özü kelimede artına devlet şakirtlerimin. Koşamet körsetip koyunuzda. Kişiyle sal seyirlerden beri jalgaskan ülken dangıl şolda Kazak halkının töl önörü dastürlü ämmen halk anderde halktan ülken mura bop kalgan mirasımızdı jalgastırıp kele jatkan Aygül Kosanova hanım apayımız ortamızda. Hoş geldiniz kadamız, nur jolsun. Bugün mineki kele karaşanırakta oku jatkan kele elimizden önörün bağılıp kelip oturgan jastar özümüzge tağda bir koşamet körsetip jatır. Hoş geldiniz. Biz sizlermen osınau Amrajay bir künde kavuşkanımızda öte kuanıştımız. Negizgi bizdiñ oyımızdağı bar bir ülken oku orındarının bir ediñizder. Sol sizlermen bugün bizdi kavuştırıp otırgan osı ülken öner dep aytuımızga bolat. Sizlerge deyin de bizdir ülken öner orındarın, oku orındarında özimizdiñ dastürlü ән өнерін насихаттауда біраз жұмыс жасағанбыз. Әлі де жасаймыз, жасай береміз, болашақта да жасаймыз. Қазір біз сіздерге бүгінгі концертімізде тек қана қазақтың дәстүрлі ән өнерін, оның ішінде батыс Қазақстанның әншілік өнерін таныстыруға келіп отырмыз. Болашақта жалпы басқа да дәстүрлі ән өнерімен, басқа да әншілік мектептермен қауышатын боламыз деп ойлаймын. Бұл біздің бастамамыз болсын. Ендеше біз қазір бүгінгі концертімізді бастайық. Қазіргі сіздердің алдарыңызда тұрған осы консерваторияның халық әні кафедрасының батыс Қазақстан әншілік мектебінің өкілдері, бұл жартысы деп айтсақ болады. Тек қана менің класымның, менің шәкірттерім, бізде бұдан да басқа әлде де мұғалімдер бар, олардың өз шәкірттері бар, өз мұғалімдері бар деген сияқты. Қазір мен сіздерге басынан бастап таныстырып өтейін балаларды, содан кейін біз ары қарай концертімізді бастайық. Үшінші студенті Исаев Нұрболат, үшінші курс студенті. Құлжарасова Айгерім, екінші курс студенті. Қабылов Дастан, екінші курс студенті. Бектұрғаным Жігер, екінші курс студенті. Ақмырза Шүкілнар, үшінші курс студенті. Оңайбайұлы Алпысбек, бірінші курс. Алпысбек, сіздерге жақсы таныс қой дейін. Құдайбергенова Жадыра, бірінші курс студенті. Тұрғали Вибадат, бірінші курс студенті. Және де Алдияр Нұралин, үшінші курс студенті. Ендеше біз қазір бүгінгі өзіміздің сіздерге дайындап келген бағдарламамызды бастайық. Егер сіздердің ойларыңызда біздерге қоямыз деген сұрақтарыңыз болса, концерт барысында біздерге қойып отырсаңыздар болады. Біз студент жастар, құрметті біздің қадірлі қонағымыз Айгүл Шуданқызы. Қош келдіңіз біздің мына ортамызға. Жаңа ғана танысып кетті Айгүл Қосанова Шуданқызы, белгілі дәстүрлі әнші, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері, ұстаз. Және көптеген республикалық конкурстардың лауреаты, мемлекеттік дарын жастар сыйлығының лауреаты, белгілі әнші. Мына батыс Қазақстандағы, өзіміз білеміз, біздің заманымызда, біздің кезімізде жаңағы Карифолла Құрманғалиев деген атақты әнші, біздің халық әртісіміз болған болады, сол кісінің шәкірті. Солай ғой да. Қазір енді лекция концерт тамашалаймыз, сондықтан жастар қолдау көрсетіп отырады барлығымызға. Осы енді бір жақсы кездесу, жақсы бір лекция концерт болды деп ойлаймын. Үлкен рахмет. Ендеше концертімізді ары қарай бас
жалғайық. Қазір біздер негізі Батыс Қазақстан әншілік мектебі деген кезде біз бұл жерде бөлінейік деген оймен емес, бірақ өзіміздің ұстанып отқан осы мектебімізді ары қарай жетелей сіздерге бір таныстыру, осы Мұхит бастаған, Мұхит Мералыұлынан бастау алатын осы мектептің әндерімен сіздерді таныстыру негізгі мақсатымыз. Сондықтан да сіздер басқаша жаман ой ойлап қалмаңыздар. Бұлар жерге бөлініп, руға бөлініп, елге бөлініп деген ой сіздерде болмасын деген тілек білдіргім келеді. Thank you.
Бабамыздың өзінің
дауысының қандай кең болғаны, ол кісі өзінің төре тұқымына қарамастан, байдың ұрпағы болғанына қарамастан, өнерді таңдап кеткен кісі болған. Сондықтан ол кісінің осы айдай циклды әндеріні, оның ішіндегі осындай үлкен диапазонды әндерінің барлығы, айнам көз әні, мұхиттың зәуреш әні, паң көйлек әні, үлкен айдай, кіші айдай, айдай циклды әндерінің барлығы да үлкен регистрде, үлкен диапазонда домбыраның басынан шанағына дейін қамтитын әндер. Шетқайқының әндерін орындайтын Бектұрғанов Жігер, ең үлкені Шетқайқының Өскінбай. Өскінбайдан бастау алады, яғни Жігер бізге Өскінбай Қалқанбекұлының Кербез Айша деген әнін айтып жүр.
Çamşarak mongun jawgan
Тастыбырдын аны Маңгыстау деген аны бар. Бул энди Маңгыстау мен Тастыбыр бабамыздын коштошкандагы элин кыймай чыгарган әндердин бири болу керек. Муну Ахмырза Шүкүрлер силерге ортап берет. Ah!
кетерінде жет қайғыдан бөлек қайып пен Ақбөбек деген өткен. Бұл қайып пен Ақбөбек тарихта бір-біріне қосыла алмаған екі ғашық. Сол қайыптың өзінің бірнеше әні бар, сол бірнеше әннің барлығы Ақбөбекке арналған. Қаншама амал жасаса да Ақбөбекті алып қашқан жерінен артынан қуғыншылар келіп Ақбөбекті үнемі үйіне қайтарып отырған. Солай Ақбөбектен арманына қол жетпей өзінің үмітін үзген қайып астындағы жалғыз мұңдасы мұңын шағатын атына, яғни Жадаук деген атқа арнап өзінің әнін шығарады. Ендіше қайыптың әні Жадаукты қабылдайық. Жалпы негізі жыр дәстүрі, жыр жанры көбінесе сыр елі, жыр елі деп жатамыз. Сол сыр бойында өте жақсы қалыптасқан және әлі күнге шейін жақсы дамып келе жатқан жыр мектебі осы Қызылорда өңірінде. Сонымен қатар өзіндік қолтаңбасы бар, өзіндік жаңағындай айтқан мақам сазы бар. Біздің осы Маңғыстау ән жыр мектебінде де жыршылық дәстүр жақсы дамыған. Осынау Маңғыстаудың жыршылық дәстүрінде Қашаған Күржіманұлы деген, егер білсеңіздер, үлкен өзіндік орны бар, үлкен ақын.
Осы қазір сіздерге Аралбай мен Қашағанның Аралбайды жұбату туралы бір сіздерге шағын көрініс көрсеткіміз келіп тұр. Мынау Маңғыстау өңіріндегі жыраулық дәстүрдің қалыптасуына үлкен себеп болған тұлғалардың бірі жаңағы Қашаған Күржіманұлы болса, және бірегейі Аралбай Оңғарбекұлы болады. Аралбай Оңғарбекұлы баласы Берекет баласынан 25 жасында 25 жасындағы Берекет деген баласынан айырылып қалып, қара жамылып отырған кезде оған көптен көрсіпей жүрген ағасы Қашаған Күржіманұлы келеді. Кейбір деректерде Қашаған Аралбайдың баласының өлгенін естімей келеді деп айтады. Кейбір деректерде естіп келіп Аралбайдың көңілін көтеру үшін Аралжан лебізіңе ынтызар болып дауысыңды сағындық домбыраңды алшы деп деген көңілін бір көтеруге ниетпен келді деп айтады. Бұл енді тарих барысында қайсысы дұрыс екені бізге әлі беймәлім. Дегенмен де Аралбай баласы қайтқаннан кейін ешкімге бет бұрмай ары қарап жатқан кезінде осы Қашағанның келуінде осындай бір ауыз лебізінде бетін бері қаратып айтқан өлеңі бар екен. Қазір соны сіздерге Бектұрған Жігермен Оңайбайұлы Алпысбек Қашағанның Аралбайға көңілін жұбатуын айтып береді. Қабылдаңыздар. Қадырлы аға қашеке жалғызымнан айырылып, қанатың сынып қайырылып.
Kaysı jayma kez otan Kıvılıp sökülü Kıvılgı
ki dal kerek jigitke ayt degende buldangan minezim emes ot buldangan her jer dedi jürük bar alqağa tüsse jil dalgan ol tumagan dalda topqasan bayginde almay fır qalman dünyenin boğunan talayda batır ötken joq şawdı da görse jindangan neşide jürük ötken joq bayga atında yır qalgan jaqsılardın alında sayrağan qızıl tilin bar Boşurgat dayır kalgan O bilgili jaksı adamga Aytkanda sözüm tyngdalgan Atadan asan Jamandar topkada kirmeşiginip Bayezinen kor kalgan Jaman adam balasay Konakka barsan Güyne kabağın tüyüp tırjanda Özününe sorlangan O jaksı adamnyn balasay Mınsanda konak kelse de Dünyege tartınbay Jayı tasınday kırlangan Tırşilikte jigitler Jamanda kelse bul Bulgaktay, ötpide tırmas basınan ayda Oğum, mına da fani sun jalgani Kayşılap şapkanda sayın esilip kekilden teri tamşılar O bu jüyrüktün jayın sorasan Budakta budak tütündey tört ayaktın Aslından kıyım dayın şan çıgar Jäne de baykap barasan Alkalap kelgen älüметтиңнин де көркүн сурасан 14-чи ай чыгар Оо жылкынын көркүн сурасан Кабагы кылын тай чыгар Сөйлеп бир сөйлеп келгенде кызылда тилден май чыгар Абайласаң жигиттер Ат билмеген ат минсе үстүнө камчылар Оо бир жаманга бал мүтсе Маңдайдан тери тамчылар Неси биреу мал жетсе жас орнунан көзүнөн сураса ягып кан чыгар Оо Өзенде дария су алса, орнына көптеп тал шығар, судыңда көрген сұрасаң, кеметленген жар шығар. Түйенің көрген сұрасаң, жалғызда өркеш нар шығар. Сүйлейтін жалғыз мен емес, алуандай алуан шабатын айда. Оу, әр жерде жүйрік бар шығар. Мүнкеулу махамбет чырау сартай өмүр көмөкбайулу кумар абугали дегенде бул жайык өңүрүнүкү ал актөбе мектебине келетин болсок абубакыр кердери өтүм чырау коосум чырау жол чыра кайтта кал кал мурат наурызбек чыраулар булар актөбе мектебинин өкүлдери деп айта алабыз сонол жыршылардын алтын тыягы осы жакында гана өмүрдөн өткөн осы Наурызбек Кышырау сол жыршылардын соңгу туягы болотун. Аны өзүбүз көзүбүз көрүп калды. Биз окуп жүргөн кезде биздерге келип, осылай сабак жүргүзген, ән үйрөткөн, жыр үйрөткөн үлкен жыршылардын бири эди. Азыр сиздерге Тургалиев Хибадат сол Наурызбек Кышыраудын Наурызбектин толгоонун орундап берсин. Кабыл алыңыздар. Адам сөйлесін, құмар болдым жасымнан, жүрменен толғау өлеңге, топты көрсін.
көрсем тұрмадым. Болмады орап тұрғаным. Қолқалда қолқал сөз айтпай, басылмай қойды құмарым. Таста болсам көзедім өнердім е. Шыңдарын ай. Өскен елімінен, тағайда ұзған белімінен, сал жігіттер селімінен, басында үлгі бұлғақтар, белеші мақпал сырмақтар, жүзден басқан түметтен, қалайдасқан келімінен, бұрғашының басында, атаның қонған жайдауы, қайнарлың құлақ қайнауы, шалымға жұның көмілдіп, қонда қазақ байлауы, балта тұған бағланың езін сөйетін шайлауы, тау ердің де сары елменен, ердің бір сары елменен, қостың бір сары қоғалы, қалқып жатқан көлменен, аққу үші бүстінен, қолатын жерін зерлеген, арғы мағат шабадай, алынған ашы терменен, ағаларын бар шығар, көптерде бері көрмеген, осы райда сайрам қал, сүйрікті өткер қызыл тілау жағышын ай, сөйлеген ай. Осы біздің сіздермен келіп қабылшымызға сөйле қыздермен осылай кездесуімізге бірден бір мұрындық болып отқан осы жердегі сіздердің университетте жұмыс жасайтын біздің шәкіртіміз қанат жұмыс жасайды екен осында. Сол қанаттың өзінің шәкірттері бар екен дайындап жүрген. Ендеше біз ауылдың алты ауызын тыңдамаймыз ба? Қане сіздерден де көрейік сіздердің өнерлеріңізді. Ал енді мынау құрметті Айгүл апай, мынау оқу ордамызға, Алтын ордамызға қош келдіңіз. Мынау енді мен осы жерде оқып жүріп, енді дәстүрлі әннен енді кішкене сусындап жүргенім бар әрине. Мынау айтады ғой қазақта, болмасаң да ұқсап бақ дейді. Енді орындалатын ән халық әні Ағайша, осы батыс шақтың әні болғасын. Үлкен рахмет, біздің командамызға қосылып ән айтайын деген ғой, ол да болады, рахмет. Сен қалайсың, Ағайша, мен деген жоқ. Шарғанат, мен де жоқ, сен деген жоқ, Ағайша. Тигізетін құрбыңа пайдам бар ма? Күндіз-түні сен ойлап шөл деген жоқ, Ағайша. Мінген ақын тойлар, шалдарады қойрамдай, қасылдықтың белесі, құрсана көрпеш қарамдай. Аянда сәулем, аянда аянда шой, аянбай. Айналайын, қарағын, асылайын, мінезімді өнесіне жасырайын, ағай шой. Расыңмен көңіліңді берсең дағы бала қазды жемелі басырайын ағай шайын мінген атын құрала шалдарады қоянбай қатылдықтың белгісі құрғыда көрпеш баяндай аянда сәулем аянда аянда шой аянбай аянда сәулем университетте үлкен кіші жас балалар келіп жатыр. Енді қалай болған кезде де осы дүниеге біз зәруміз. Жаңа бір ұйықтай ма, ұйықтамай ма, сол Абай айтқан, Абай сынаған қазақ әлі өзгермеген ғой деп ойлаймын. Абай айтады ғой, ұйықтап жатқан жүректі ән оятады. Абай тағы айтады, әнді сүйсең неше сүй деп. Сондықтан да әбден бір даңғаза эстрадаға той мектебіне кішкене назар ауып кеткен жай бар жалпы жұрттың. Сондай бір тойдың жетегінде, даңғазаның жетегінде кетіп жатқан мына өнерді ластанып жатқан дүниеден
осында айгүл сияқты жан кешті өнерлі құтқарып жатқанда оны әрине қолдап қолпаштап отыру керек сондықтан мына жерде тілдер Осынау үлкен бізге дариядай әнді тастап кеткен және соны бізге аманаттап кеткен осы мұхит мектебінің әншілік дәстүрін арғарай біздіңгі кейінгі ұрпаққа жалғап кеткен және осы ән мектебінің кәсіби тұрғыда үлкен деңгейге жетуіне бірден бір себепкер болған Бұл Арифулла Құрманғалиев атамыз болатын. Арифулла Құрманғалиев атамыз Орал өңірінде Қаратөбе ауданында дүниеге келген. Әлі күнге шейін сол ауданда жалпы бір белгілі бір жерлер болады, ауылдар болады. Сол ауылдан керемет-керемет адамдар шығады. Осы Мұхит атамыз да, Арифулла атамыз да сол Қаратөбе ауданынан шыққан. Ендеше қазіргі біздің сізбен біздің кездесуіміздің соңғы бір бөлімінде біздер Арифулла Құрманғалиев атамызға арнағымыз келеді. Онымен бірге Арифулла Құрманғалиев атамыздың қазір әндерімен бірге біздер көптеген халық әндері деген әндер бар. Бұл қай мектепте де бар халық әні. Батыс мектебінде де, Арқа мектебінде де, Жетісу мектебінде де, Сыр бойында да, мынау Алтай Тарбағатай мектебінде де халық ән деп атауға ие болған әндер бар. Бұл әрине кезінде белгілі бір адамдардың шығарған әндері өкінішке орай авторының жоғалып кетуіне байланысты халық әніне телініп кеткен әндер қазір біз сіздерге Арифулла Құрманғалиев пен халық әндерінен ән шашу жасаймыз жер халық әні желкілдекті айтып береді Құдай берген Башадыра ақ сұрапты айтып береді халық әні Нұралин Алдияр халық әні теке қалан айтады Ақмырзаш Гүлнар Арифулла Құрманғалиевтан әнші дауысы деген әнді айтады Қайырғазин Айсәуле Арифулла Құрманғалиевтан асыл жан дегенін айтады Исаев Нұрболат Арифулла Құрманғалиевтің туған ел дегенін айтады Құлжарасыба Айгерім Кәштеннің әні ақсарын айтады және Оңайбек Оңайбайұлы Алпысбек сырнайда сүймелі мен халық әні әдемі қызды айтады мен халық әні ақсұңқарды айтып беремін қалғаныңыздар
Thank you.
Yaşın solgan sayın önün alan Tünün erkönenin bir ma bölge Tek bayta aksede öle şazıp dalan Oralmaydı oralım Sen digin doğur şanımdın Esirde bir baskı Sen deyip salgan eninin Üzürünü bir basma Toğır verin şübek şelim Dedken ıstık şanıma Hayran elim tuğan jelim Sen aman bol bağıma Şerimde mahtan etem şayı kattı Yer süyür yer şükette seni tıkattı Tau bolsan, orman bolsan, teniz bolsan Erkinin tuğan jeri baldan dattı Sende salgan eninin nüsüldü bir baska Tolır gelin kübek jelin etken ıstık şanıma Hayran elim tuğan jelim sen aman bulma amay Tolır gelin kübek jelin etken ıstık şanıma Hayran elim tuğan jelim sen aman bulma amay
barşamızdan anamızga arnap, osunda oturan kız gelinçiltirge arnap, sinirlerimizge arnap, karındastarga arnap, osunda oturan oldardın adınan karındastarga arnap, apalarına arnap, osunda oturan şalpı, əyel zat adamına arnap, biz qazır Alpısbek sizlerge xalıq ana ədem ğızdorunda birin qablamızdır. Кездесуімізге осы оқуының бұрындық болған және осындай ақ сарайдай, кең сарайдай сарайын беріп бізге мүмкіншілік жасаған осы оқу орнының басшысына, ректорына үлкен алғысымызды айтамыз. Және сол осы ұжымда жұмыс жасап жатқан осындай ағаларымызға алғыс айтамыз. Бауырларымызға алғыс айтамыз, ақын бауырларымызға. Ана жерде отырған мен жаңағы Күмісай деген апамды көрмей қалыппын. Ол кісі де ғарекеңнің бірден бір шәкірттерінің бірі. Қолдап қолпаштап үлкен рахмет айтып қояйық. Осындай біздің бір ауыз сөзімізді жерге тастамай, қандай сахна болса да осы ғарекеңнің әндерін сағынған болу керек. Соны келіп тыңдап отырғандарына үлкен алғысымызды білдіреміз. Және де осындай оқу орнында өзіндік орны бар. Осы дәстүрлі әнілерінде бұл кісі де мойнына тұмар қылып тағып алған аманат қылып ұстап жүрген қанат інімізге де үлкен алғысымызды білдіреміз. Өнері арғарай өсе берсін, шәкірттері көбейе берсін. Сіздердің де басқа өнерден алшақ болсаңыз да осындай біздерге қолдау, қолпаштау көрсетіп, екі сағат бойына тапжылмай отырып біздің әндерімізді тыңдағандарыңызға шексіз алғысымызды білдіреміз. Үлкен рахмет. Рахмет апай. Мынау мың жасаған Ұлықпан хәкімнен сұраған екен, жалпы адам баласы мың жасамайды, сіз қалай мың жасадыңыз деп. Сөйтсе Ұлықпан хәкім айтқан екен, мен жақсылармен өткізген әр уақытымда мың жасайын деген екен дейді. Сондықтан да мінекей біз бір мың жасап қалдық. Қошемет көрсетіп қояйық. Осында қызмет етеді, мәдениетке еңбек сіңіреді. Көп көп рахмет. Қашанда жүрген жерлеріңіз той думан болсын, елге ән көбейсін. Рахмет. Келгендеріңізге мың алғыс. Ассалаумалейкем, құрметті өнерсүйер студенттер, ұстаздар, Айгүл ханым, енді қызымдайсың ғой, менің үлкен ұлым сізбен жасты. Менің енді осы жерде өте үлкен енді рахмет айтқым келіп тұр сіздерге. Мынау көркем сұлу да қыздар мен ұлдар осылай сіз біздерге келіп өнер көрсетіп жатсыздар.
Менин энди бул университетке катышым мен остан 30-40 жыл мурун бүтүргөн. Осы агрофакта иштеп бүтүргөн, ошондон түлөгүмүн. Бирок аскерге кызматташтарымды көп жыл бою менин кай орустун арасында, украиндардын арасында мындай орусча сүйлөп, абдан дагыланып калган тилим бар орусча болуп кеткен, өзүм павлодардын жигити болгондон кийин. Кийин мына bir yılı, 81 yılı Afganistan'a vardım, sonra gelgen kezde onda geldi. Özlerinin süyüptüğün de ayıp mına vardı. Orıs'tan, Batıs'tan, estradaların biz jaksı bütük de, sosun keyinle, üydögü jöngelerin mına Dombıran tıңдап, mağan üyretti. Sodan beri mine, 30-40 yıldan beri, kaj yerde Dombıra bolıp atsa, kaj yerde terme bolıp jatsa, Kazak'ın osınday dastırdı, ender bolıp atsa, sonundan kalmay mədiyimiz. Ama takşamdan köp bugün kelip oturup sizlerdi. Ekinşi keyin kezde mana kazir biziñ университеттер Жүргенов атындагы академия барлыгы осы өнөр ушундарына барып әдейі емес осындай студенттердің өнерлерін көрсетіп жатқандарына өте разы болып рахмет айтқым келеді. Біріншіден, екіншіден жақында осы Дәнеш Рақышевтың 90 жылдығына байланысты станға жетіп бастаған біраз азаматтар Kızlar Pedagogika Üniversitesi'nde çağı oslay studentlerimin gelip önerilerim görsetti. Benim sanamda Kazak'ın Pedagogika Üniversitesi kızlar için açılgan ұлттық nişanda kiyinetin kızlar olu керек. Olar muallimdir, ustazlar. Сол жаңа университетке бір жұмыс бабымен бір кеп барғанда жаңа барлығы шалбармен жүргенін көргенде мен сондай қынжылған болатынмын да. Соны барлығы айтты жаңағы. Мен мына жердегі жастарға айтайын деп тұрған тағы да бір ақылым, айналайындар, сендер қазақтың қызысыңдар. Барлықтарың осы университетті бітіріп, бәрі осы елді асырайтын сендерсіңдер. Түгел бидайының арпасын өсіріп, солай емес пе? Кейін сендер басшы болғанда осы барып сендерге концерт қойып қоймын отса надардың студент кезінен танитын деп айтасыңдар сонда. Солай ғой. Иә. Бірақ мен сендерге тағы да айтатын дүнием қазақтың мынау әдемі киімін көріп алыңдар. Мынау бастық болған кезде біреудің алдына барып бір жерге жұмысқа тағайындалған кезде сендер ана жіншімен бастықтың алдына бармайсыңдар. Бірақ сендер қадір үшеді профессор мен докторлардың алдына шалбармен барып жүрсіңдер. Соған кішкене сана сезімдеріңмен ойлап қарап, қазақтың қызы қашан сол үлкеннің алдында жаңағы шалбармен жүргенін көріңдер. Соны кішкене ойластыруымыз керек. Батысқа еліктемеңдер. Мынау әлгі өзін өзі екі өлең шығардым деп композитормын деп жүгірген әншілердің соңынан жүгірмеңдер. Мынау киелі сахнаны екі өлеңді шығарып алып түгел төрт жігіт қосылып алып квартет болып жаңағы айтатындар мына келін сахнаны анда бардым мында бардым автобусқа бардым қызға қарадым деген әлгі бір реп өлеңдерді айтады да келі сахнаны тепкілейді онда айтатын алыс болыңдар да міне мынадардан сіздерге өте рахмет көп рахмет мына өнер жолындағы еңбектеріңіз жемісті болсын Сендер де оқуларыңды жақсылап бітіріп, жақсы әнші болыңдар. Мына әлгі эстрадаға домбыраларыңды тастап бармаңдар. Мына көрі қадыр кейбіреулер, мына домбырадан пайда жоқ деп тастап эстрада ақша табатындарға ауысып кетіп жатқандар бар. Менің ақылым сол, осыны тастамаңдар қара домбыраны. Раббым алла, иманымызды кәміл ет, тілегімізді қабыл ет. Достың көңілін аша көр, дұшпанның көңілін баса көр. Мезгілсіз өлімнен сақта, тозақтың отынан сақта, жастардың жалқауынан сақта, жігіттің аңқауынан сақта, ата-анасын тыңдамайтын қыз-келіншектерден сақта. Ұл берсең ұлық тығып бер, қыз берсең қылық тығып бер, келін берсең келіс тығып бер, ағаш берсең жеміс тығып бер, ат берсең шабыс тығып бер. Жамандық табалдырықтарыңыздан аттамасын, жақсылық төрлеріңізден кетпесін. Алла қай жерде жүрсеңіздер де сіздерді қолдап жүрсін. Амин. Аллаһ. Бақыт болсын.